Сейілбек Мырзабай, балалықтан даналыққа. Жалғасы. Балалар тек ағылшын тілін оқымайды. Ана тілінде өлең оқып, жаңылтпаш айтып, жыр жаттайды. Жырды кітаптан оқып емес, құлақпен естіп, жаттауға үйреттім. Қисса оқытып, сөздік қорын байыттым. Бұл әдіс көп күттірмей жемісін берді. Жыр мен жаңылтпаш баланың шет тілі мен математикаға, физикаға зейінін ашып, қабілетін күшейтіп жіберді. Мұны адамның соматикалық денесінің қалыптасуындағы құбылыстармен түсіндірсе болады. Баласының денсаулығын ойлаған атана неше түрлі тамақ береді. Сәбіз же, бойың өседі, ет же, гемоглобинің көп болады, алма же, құрамында темір бар деп, неғұрлым көп дәрумен беруге тырысады. Өйткені ағза дұрыс жетілу үшін дәруменнің бір түрін ғана тұтыну жеткіліксіз. Ал бүгінгі атана баласын математика мен ағылшынға ғана бауи беріп, ең негізгі әрі қуатты болмыстық дәруменді, яғни құндылықпен сусындатуды ұмытып кетеді. Құндылық және мораль. Құндылық дегеніміз не? Әл-Фарабидің тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қас жауы деген әйгілі сөзін ұстаздар қауымы аузынан тастамайды. Енді сұрақ, тәрбие деген ұғымды қалай түсінеміз? Атананың көпшілігі мұны сынау, мінеу, ұрсу, жақсы амалы үшін марапаттап, жаман тірлігі үшін жазалау деп біледі. Қазіргі кезде баланы тек мақтай беру керек деген жаңаша техника пайда болды. Ал діншіл типтер баласына сағаттап ақыл айтып, құрғақ мораль оқумен шектеледі. Логотерапевтердің мораль нұқу үшін емес, тұтыну үшін берілген деген ұғымы осыдан шыққан. Сондықтан логотерапия ғылымы ата-анаға да, мұғалімге де моральдан қаш деп талап қояды. 21 ғасырда жастарға ағыл-тегіл ақыл айту тиімсіз. Мұның пайдасы былай тұрсын көп жағдайда теріс нәтиже береді. Ал құндылық дегеніміз не? Ақыл айтпасақ, мораль оқымасақ, баланың көкірегін құндылыққа қалай толтырамыз? Бұл мәселеде тыңнан түрен салып, жаңаша техника іздеудің қажеті жоқ. Сонау ерте заманнан қалыптасқан дәстүрлі әдіс бар. Ол балаға илахи мазмұны бар ертегі, аңыз қисса, жыр дастан, мәнді тәмсіл оқып беру, мағыналы сұхбат жасау. Қисса мен жыр дастандар баланың сол құндылықты бастан кешіп, жүрегімен сезінуіне таптырмас дүние. Себебі олардың бойында имплицитті мораль жатады. Қызықты оқиғамен өрілген қиссаны тыңдаған бала, сол қиссаның бойындағы хикметті қалай сіңіріп алғанын өзі де байқамай қалады. Мысалға, әлемнің жаратылуы жайлы бір қиссаны келтірейік. Тәңір тағала күллі әлемді жаратып болған соң, өзіне орынбасар жаратуды ойлайды. Сол кезде тау-тас, өзен-көл, аспан мен жел, от пен ағаш таласыпты. Аспан асқақтап, тау кеудесін керіп, жел дүлей күшін көрсетіп, от жалын шашып, тас қаттылық қылып, алтын жылтырағанын айтып мақтаныпты. Осылай бәрі таласып жатқанда топырақ қана сынықтық танытыпты. Тәңірісі аспанның мақтаншақтығын, таудың тәкаппарлығын, алтынның баянсыз жылтырағын, желдің тұрақсыз құбылма мінезін, оттың қатыгездігі мен тастың мейірімсіз қаттылығын жаратпады. Тек топырақтың сынықтық кішпейіл мінезін ұнатты. Топырақтың қойны толған береке, алтын күміс ас ауқат, жеміс жидек содан өніп шығады. Үстіне нәжіс төксе, одан хош иісті гүл өсіп шығарады. Лас су жерге сіңіп, тәтті бұлаққа айналады. Жасаған жақсылығын міндетсіну топырақтың табиғатына жат. Сондықтан адам ұрпағы неғұрлым топыраққа ұқсаса, соғұрлым Тәңірдің алдында қадірлі болады екен. Бұл қиссаны тыңдаған бала қай амалдың бұрыс екенін, қай амалдың Тәңірге жағатынын бейсаналы түрде кеудесіне тоқып алады. Оған тәкаппар болма, ашуға берілме, ізетті бол, қарапайым бол деген мораль нұқып айтылған жоқ. Бүлдіршінге ертегі оқып беруге уақыт таппаған ата-ана есейген баласына сағаттап мораль оқуға мәжбүр болады. Бірақ ол кезде айтылған ақылы балаға ертегі болып естіледі деген
ащы мысқыл бар. Сондықтан балаға үйрететін құндылықты 5-6 жастан бастау керек. 6 жас пен 12 жас аралығы баланың түп санасы 80%-ға дейін қалыптасатын уақыт. Бұл кезеңді баланың көкірегін құндылыққа, кеудесін мазмұнға толтыруға берілген мезгіл десе де болады. Оны өткізіп алған адамның өмірін мән мен мазмұнға толтыру қиынға соғады. Бойы сорайып, сабағы қурауға жақындаған өсімдікке дәруменді қанша сепсең де нәр алмайтыны сияқты, қолын мезгілінен кеш сермеген адамның бір қайнауы кем боп тұрады. 21 ғасырда бала тәрбиесінде құндылық берудің рөлі қаншалықты маңызды? Бұл сұрақтың жауабын білу үшін оқушылардан сауалнама алып, социопсихологиялық зерттеу жүргіздік. Ол үшін 10-12 жас аралығындағы 100 шақты балаға психологиялық анкета таратылды. Анкетаның ішінде мынадай сұрақ қойылған еді. Ата-ана, мұғалім және басқа да ересек адамдар тарапынан айтылған өзіңе ұнамайтын сөздерді атаңыз. Тест жауабынан бөлек өз нұсқаң деген бір тармақты енгіздік. Балалардың көбі жаттанды жауапты таңдамай, өз нұсқасын жазған. Байқағанымыз бәріне ортақ. Сол дедім бе, сол деген тіркес шықты. Яғни ата-анасынан бір нәрсе сұраса, ата-анасы сол үшін сол деген сияқты балаларының меселін қайтарған. Енді бұл сөздің балаға неге ұнамайтынын логотерапия негізінде талдап көрейік. Мазмұнына үңілсек, сол дедім бе, сол деген сөздің астарында бірнеше имплинтті рең жатыр. Мәселен, баланың таңдау құқығын шектеу, шешім қабылдау қабілетінен айыру, мән-жайды түсіндірмеу, ақылын төмен бағалау, қысқасы адам ретінде қабылдамауды білдіреді. Ал адам интенсивті, яғни мақсатты жаратылыс. Қандай шешім қабылдап, нендей іс-әрекет жасаса да, оның мәні мен мақсатын білгісі кеп тұрады. Өзге тіршілік иелері секілді ойсыз тірлік кешу адамға жат. Алдына қанша жерден мықты мақсат қойып, супер жоспар жасап берсең де, істің түпкі мәнін түсінбей әрекет ете алмайды. Кез келген ата-ана баласының аман-есен, сау-саламат өмір сүргенін қалайды. Басы бәлеге шатылмас үшін оның алдын алып неше түрлі шара қолданады. Бұл қамдану көбінесе тыйым талаптармен жүреді. Өмірде жиған тергенімен бөлісіп, бағыт-бағдар беріп жөн сілтейді. Мысалы, сіз балаңызға бір тапсырма бердіңіз, немесе бір нәрседен тыйдыңыз делік. Бала неге, не үшін, неге бұлай істеуім керек, немесе неге олай жасауға болмайды деп сұрайды. Оған сол дедім бе, сол деп жауап берілген. Бұл жауап баланың көкірегіндегі вакуумды толтырмайды. Керісінше жағымсыз сезім тудырады. Сол дедім бе, сол деп нұқудың баланың жақтырмайтыны бір себебі осы. Балаға тыйым талаптың мәні мен киесі көрінбеген соң кері реакция тудырады. Тыйым талапқа жеңіл қарайды, орындағысы келмейді, тіл азар болады. Тіпті өсе келе бұның бәрі ескінің сарқыншағы деп қарайтын нигилистке айналуы мүмкін. Сондықтан баланың сұрағына әр нәрсенің түпкі мәнін ашып беретін аңыз-қиссамен жауап беру маңызды. Мұны ғылымда онтология дейді. Онтология кез келген құбылысты түп негізінен тарқату, мәні мен қасиетін ашып көрсету деген сөз. Немесе оны метафизика деп те атайды. Яғни бас көзіне көрініп тұрған физикалық құбылыстың құпия сырына ынтық болу. Бұл нәрсе неліктен бұлай болып жатыр? Оны болдырып жатқан ғажайыптағы күш оны неліктен бұлайша болдырып жатыр деген сұрақпен қызығу. Сондықтан баланың онтологиялық танымы күшейген сайын, ол қалай дегеннің емес, не үшін дегеннің жауабын дәл беруге машықтанады. Кез келген ситуацияны не үшін болған ғибратты мәнін шешкен сайын, бала да қалай дегеннің проблемасын еңсеріп кете алатын батыр болады. Мектепте керісінше оқытады. Ол жерде бұл әлем не үшін бұлайша бар болып құбылып тұр деген сұраққа жауап бермейді. Мектеп нақты ғылымдарға сүйеніп, қалай болып жатыр деген сұраққа ғана жауап береді. Моральдық таным және онтологиялық таным. Ата-ананың аузынан мынадай шағымды жиі естиміз. Дәл қазір бұл өмірде балама менен жақын кім бар? Бары да нары да мен. Шалыс басып қателікке ұрынса да кешіріммен қараймын. Қасындағы достары, сыныптастары, ұстаздары адам болмайды деп теріс айналған сәтте кешіріп, кеңшілік жасаймын. Бірақ неге сол балам
менімен ерегісіп, сөз қайтарып, маған да қарсы шығады. Неге олар біздің тілімізді алмайды дейді. Бұл сұраққа логотерапия былай деп жауап береді. Бала тәрбиесінде екі таным көзі бар. Бірі моральдық таным, екіншісі онтологиялық таным. Әдетте біз ата-аналар бала тәрбиесінде моральдық танымға жүгінеміз. Моральдық таным бұрынғы кезде жемісін берген. Ол заманда тәйт ұят болады, қой күнә болады дегеннен қоя салатын. Өйткені ол уақыттың адамы бәрін мынау дұрыс, анау бұрыс деп кесіп айтатын. Бұл бір СССР-дің кезіндегі ақ пен қарадан басқа түс бере алмайтын телевизорды елестетеді. Ал 21 ғасырда басқаша. Жұрт әлемді ақ пен қара емес, түрлі түсті етіп көргісі келеді. Ал онтологиялық таным трансцендентті әлемді терезе ашады. Яғни кез келген заттың яки объектінің тылсымда тұрған түпкі мәні мен идеясы. Мәні анықталған нәрсе ғана материяға айналып, осы дүниеде адамға білінеді. Кез келген заттың не құбылыстың ішкі мәніне емес, сыртқы материясына жабысқан кезде кісінің көңіл көзі бітеледі. Трансцендентті әлем түп санамен тығыз байланысып, бейсана деңгейінде жұмыс істейді. Яғни адамның түп санасына хикмет сәулесі түскен кезде ғана көктейді. Онтос, ежелгі грек тілінен аударғанда, бар болып тұрған нәрсе, алғашқы экземпляр деген мағынаны білдіреді. Бұл танымды сіңірген адам біреуге ақыл айтып, мораль таңып шаршамайды, бірақ өзі бүкіл мораль құндылығын тұтынып жүреді. Ол қоғамдағы кез келген құбылыстың онтосына, яғни түп негізіне үңіледі. Мұның бастауы қайда? Неден басталады? Шынымен осындай феномен тәңір әлемінде бар ма? Маған таңылатын құндылықтар, телінетін адами қасиеттер, сана сезімі онтосқа берілмеген кісі моральды мейлінше айтуға емес, тұтынуға тырысады. Оқиғаны бүкіл түр-түсімен болмыстық тұрғыдан талдап, алдыңа қояды. Сосын мұның қай жағында хикмет басым, қалай ойлайсың деп таңдау жасап, шешім қабылдауға мүмкіндік береді. Ақылды адам ерік қалауын іске қосып, мәні бар, мазмұны бар тарапты таңдайды. Байқасаңыз, қазір қоғамның дені моральдық танымға ұрынған. Соның кесірінен қоғамдық мәселелер терең талданбайды. Оқиғаның түп бастауына үңілуге моралистер мүмкіндік бермейді. Қит етсе болды, бұл не масқара, ұятсыз, арсыз, надан, діннен безген, қамау керек, жазалау керек деп мінеуге, айыптауға, соттауға дайын тұрады. Онтологиялық танымның практикалық қырын көрсету үшін бір мысал келтірейін. 2015 жылдың жаз еді. Лагерге 5-6 сынып оқушыларынан бір топ құрылды. Ойыннан от шығады дегендей, балалар бірдеңеге ерегісіп, ұрсып қалыпты. Қыз бала алдыма жылап келді. Бір сотқар бала оған қол көтеріпті. Екеуін отырғызып, тергегеннен ештеңе өзгермейді. Кінәсін мойындайын деп тұрған бала жоқ. Өзі ғой, өзі бірінші бастады деп, бірін-бірі кінәлап тұра берді. Енді не істеу керек? Қыз балаға қол көтеруге болмайды. Ол да біреудің қызы, сенің де қарындасыңа біреу қол көтерсе қалай болады деп ағыл-тегіл ақыл айтып, моральдық танымға тоқтайын ба, әлде онтологиялық танымға жүгінейін бе? Әрине, құрғақ мораль нәтиже бермес. Мен басқа тәсілге көштім. Балаларды тегіс шығарып отырғыздым. Сөйттім де Қорқыт ата туралы аңыз айтып бердім. Аңыздың желісін келесі бөлімде күтіңіздер.